Шәкәрім атамыздың айтқан, кемпірінің жоқ қуаты, қолымнан жоқ суат деген, мен осы құпияны шешім іздедім, ол қалай деп. Сонда қарап отырсаң, оның бәрі қазір өзіміз қасымызда жүргенде, біз сонан күнде өтіп жүрміз. Сіз де өтіп жүрсіз. Бірінші, әйел адам, мына бұл неге, бұл рухани, бұны қазір қазақ халқын бірге айтып бірге кетеміз, мына негізгі өзі, мына Назарбаевтың гендерлік саясаты, яғни әйел мен еркек тең деген. Енді бір дегенде бірдей болу керек деген. Сол сияқты мына соған лайықты сол саясат, бұл да енді әуелесінің саясаты, біздің масхабтың, мына кәлтеннің рух пен жан бір дейді. Яғни ол жанның негізі әйел ғой, әйел арқылы көбейеді жан. Рух еркек арқылы көбейеді. Не? Рух мына қызыл, қараға қосылады. Мына рух деген қызыл ғой. Қызыл жан сіздің көрген от, от келіп ол қараға қосылады, жынға. Сол рух қосылған кезде адамда бір жындылық пайда болады, есі соқтық пайда болады, ішіне сыймайды, бірдемен немесе тазалап қалған кезде, мысалы сізге енді сол рухтан ұшқан ішіңізге түссе, сізде ерекше бір қуат болады, бірдемені осы жасағыңыз келіп тұрады. Яғни қолыңызда өнер болса, бір өнерден не қылатын болса, сол өнердің көзі ашылады. Аяқ астынан қасуанды жасап кетесіз де, ана рухтан қуат алған кезде. Оны көрсетіп тұр ғой. Ал әйелге, ол әйелде су арқылы келеді. Әйелге қуат. Ана от арқылы келмейді әйелге. От, сондықтан әйелге су арқылы келеді. Су қалай ол? Ол өзінің, мына су не ол? Біздің сөз арқылы. Әйел алқы мына жақсы, таза сөз арқылы не болады да, әйел мына өзінің жерден қуат алады. Сондықтан жәннат деген әйелдің табан астында дейтін өзіне. Сонда тұр міне, жерден алады қуатты. Еркек көктен алады қуатты жаңағыдай оттан. Көрдің бе, осындай жағдайда енді сол масқаршылар ұрықпенен, яғни су мен от бір деп отыр да, айырмас жоқ дейді. Отың су, суың от деген сияқты отыр ғой. Осы саясат, әбілесінің саясаты, астыртын саясат, бұл халық солай ұқты ғой. Осыдан кейін біз мәңгүрттеніміз қазір. Дініміз де қадірі қалмады, биліктің де қадірі қалмады, бірін бірін жойды солай. Қазір сонда біздің ана елбасының Назарбаев масқап арқылы өзінің қадірін жойды. Ата жолын соттатты ғой енді масқап алдында. Осы масқап қой соттатқан, бұны түбегейлі зерттеу керек еді, бұны ашу керек еді, бұны ғалымдарды қатыстыру керек еді, соларға тапсырма беру керек еді, соның бәрін жойып жіберді. Ғалым мына іздеу зерттеу деген қазір Қазақстанда, қазақ елінде мүлде жоқ. Қазір міне Абылай хан атаның басы ашылды, Қабанбай батырдың асылды, мынау зікір өлеңдер шығып жатыр. Енді мына зікірлер жазып, соның өзі мына ақын жазушылар бұл қайықтан пайда болды, мындай құнды сөздер болады, оның бәрі жоқ, бәрі мәңгүттенген. Яғни ана жоғарыдан тапсырма беру керек, ақша беру керек, сондай ғана деп. Міне осындай жағдайда енді қазір менің өзім отбасымда да осындай рухани дағдарыс әр қауымда бар міне. Менің өз отбасымда да сол әйел мен еркектің теңдігі деген осындайдан пайда болған, мына рух пен жан бір деген әйел өзінің қадірін білмейді әйел екен. Еркек біз өзіміздің кім екенімізді өскенімізді. Осындай жағдай менің отбасымда да дағдарыс болды. Енді сүйте-сүйте келіп, енді қарасам, енді жалпы мен енді үш келінім бар, үшеуінде қолынан тамақ шай ішкен емеспін. Неге? Шай ішкен емеспін шынында. Құлағайлардың қолынан шай ішкен емеспін. Бірақ олар үшін мақтаныш шығар, мен үшін қайғы қасірет. Себебі не? Рухани қуат алмасу жоқ. Біздің осындай тағы бір келін, енді кіші балам үйленді, келін түсіріп, ана келін қырсық. Сосын бір жағынан әйтеу жақсы болып, келіннің әке шешесі біреу аққу, біреу әйтеу осы маңдай көзі ашылған бір кегінде барда қасиет. Мен соған қуандым. Бұл деген енді таптырмайтын не ғой енді? Келіннің деген әке шешесі ата жолын түсінген деген. Бірақ айналып келгенде Ібіліс сол арқылы сынақ салып. Ол қандай? Ол сөйтсе мына қасиет бар. Сіз енді соны байқап көріңіз. Мына біздің құлағайымыз сол аққулықтың бірін батырдан бір жоғары дәрежеге жетті. Мына бесінші, үшінші, алтыншыдан хабар алатын дәрежеге жетті. Бата деген керемет шықты құпия. Кәдімгі шағат тілменен сөздермен шығатын туынды. Оны мен кезінде жазып алмаппын да, не бір керемет сөздер шықты. Сөйтіп жүрді, бірақ мынау енді құлағымыз енді өзіңіз сияқты маған шәкірт болып жүрді. Талай мен ескерттім, сен енді қамшы ұстап ордаға біреуін қызмет жасаңдар деп. Бір баласын алып қалдым да,
ал қасындағы балдармен бірге есіктің алдында балдар көлік жөндейді, сонымен бірге жүрсе, сен қамыстық жұрт тазарт деп. Мына, яғни қуат алмасын деп. Бірақ артықша, ой, ана ақша төлемейді деп ол балалар да кетіп қалды, дұрыс ақша төлемейді. Енді ол әрине ол енді жеке меншік нәрсе болғаннан кейін ол айлық емес, ай сайын беріп тұратын. Жұрттың ісіне қарай, өз табысқа қарай. Сөйтті кетіп қалды. Сонан кейін біраз уақыттан үлкен ұл бар еді, онша мойындамай жүрген. Сол үйленді, үйленгеннен кейін бір күні мен де енді ұзақтай бас, сендер көшулерің керек, ауылдарың қайтуларың керек деп, олар негізі таразыптарда, сөйтсем бір күні үшінші етадан көшемде жүріп, ана келін оқудан бітіреді, мен көшем, ана бала құлап, ана арматурдың неше тұрып жатқан темір тесек үстіне құлаған ғой. Сонан енді ол енді қайта аман қалды, өлетін еді да. Екі ұл, екі қыз. Сон сөйтіп аман қалды. Енді ол енді орнынан тұра алмайды, енді оны күту керек, сонымен амал жоқ, олар көшті. Бірақ енді мен соның әр нәрсенің бір жаңағы себебін іздеу керек, ол неден пайда болды деп. Өйткені ол ертең жұртқа сабақ, бұны ертең қайталанып біздің әр оқиғаны. Сонымен енді неден себеп болды, неден бұл қалай болды деп. Сосын бір жағынан енді сезінім, ол бір жағынан ана екі қыз бар, қыздардан болды. Қайта-қайта соғасын зақтап енді, енді өзім ана екінші қызымдай, ол да өзім қолында келінді қайта-қайта әйтеуір қолына білегін, енді орамалмен жүреді, әйтеуір елеп үйде жүргеннен кейін енді күнде атасы ана айқайлап отырғаннан кейін балдарға дейін, туған балдарға дейін шашын жаймағына орамал тартты деп, ана бір жасынан бастап енді күнде айқайлаймын деп отырамын да, бірақ ана білегін тартаттан бір жетіден кейін қайтадан білегін ашып тастайды. Білезігі жоқ, енді оны мен енді айықтарлықта болғанады ғой. Ол ана әйелге айтқан мен түсінбейді. Сосын енді әйелге ескерттім, сен анан қолынан тамақ ішу ұшыма. Өйткені білезігі жоқ, деу жоқ, ана қанша деймін, ана баламын ұрығымен ұланасың. Антыран ұғой деп. Сосын мен не баламнан ажыратасың ба деді. Сосын қойдым, енді әйелдің түсінігі солай ғой. Қойдым, бірақ осы нәрсе мен өзіме таяқ болып тиді неге. Кейін мен амал жоқ енді, оны айттым, амал жоқ кетуге тура келді, осы астанаға келдім, бірақ сонда да болса мен енді сол енді зерттеуімді жалғастырым, бұл тұрған маған берілген бір нәрсе, мен оның ғылымын қалайда шығаруым керек қой, яғни айтқанда ол орыстар смысл дейді ғой, оның бір артында бір мағынасы болу керек, бұл неден пайда болды деп. Сөйтіп жүрген түктіп айтаны барған кезде маған түктіп айтаны қабылбек айт деді, ана келінге деді да, қыз деген өс деді. Екі қыз өзін тартып, ана екі ұлға қиянат жасап жатыр деді. Өзі ертең қан өңеш ауырып қылтамаққа ұшырап жүрмесін деді. Солай деді. Сосын келінде мен енді оны енесіне айттым, айт ана келінге. Осындай деп жатырмын да, мен кетіп қалдым. Сөйтіп осы кетіп қалдым, сөйтіп жүргенде кейіннен тағы да естідім, біреу маған сөйлеген, қазір оларды аңғыш көп. Суреттерін көрсете қояды да маған. Маған көрсетті, мына келініңізді көрдіңіз бе деп. Қарасам, сол келінің шашын жай жүрген ана қыздарды құшақтап суретке түсіпті. Сосын енді сұрастырдым ғой, неге ол мынау? Мен барда ол ешқашанда орамалын шешпейтін. Неге ол шашын жайып мынандай жүрді? Сөйтсем балабақшаға жұмысқа тұрып орналастырған екен. Оқ болды дедім. Енді бұның әсері ана балаға тиеді. Ұлыма деп мен тағы сол төртінші рет барамын. Тағы да бардым Алматыға, тексеріп көрдім. Қарасам тіптен ол енді, мен енді ана шешесіне бірінші әйеліме айтпадым ғой бәйбішеге. Айналайын, мынау қазір ата жол деген осындай, бұның бір үлкен дағдарысқа түсті, қиындыққа түсті. Енді осыны қалай да осы жерде мынау ордан жалғастыру керек, тазартпаса болмайды деп, мені мынаған жөндейік, мені айтайық, әйтеуір қаражат бөлек деп сөйтіп тұрғансам, ол мен қасымда бір жігіт шақыртып алдым. Бұл деген адасқан деді, анау деді, мынау деді, ақырында мен енді сенен ажырасып арыз берем, сотқа арыз берсем, ажырасам мына үйді біз алдында шөрлетін үйді бөлеміз. Мен енді тұрып бұлақ тұр ғой, үй бөлінбейді, мына бұлақ тұр, халықтың несі, ертең халық өзі сатып алады, қайтесің ғой, бұл халыққа қалатын дүниесім жоқ, үйді бөлем, сен бәрі түп айналып келгенде осы жерге келіп маған мұқтаж боласың түбі. Саған қартайғанда сен бағатын адам керек қой деп, енді сондай жындап қабірдің ғой. Ана бұл осы тоқ берген сондай дәрежеге түсіп, сосын басым шайқан, сол енді сонымен қалды да, қарасам баламдың да мінезі өзгерген, кәдімгі итше тап берді да, қайта үлкен ана ортаншыл бар еді, сол әйтеуір араға түсті, қой қойменен шешесіне де қой қой, сосын мен кетіп қалдым. Сосын
Бірақ келінге айттым, міне дедім сенің, шашың жайғаннан анау өзі итет, енді төбет болып дедім да, өсіп деп. Көрдің бе, осы не, ол сосын барып, о ғой енді, сонан барып, мен енді кейіннен барып түсіндім, бұл, мұның бір негіз бар ғой деп. Мен зерттесем, сөйтсем, жаңа оның шешесі, Аққу, қазір кеше маған суреті келіп жатыр, 2019 жылға түскен екен, кеше ғой енді ол деген. Екін жоңын тойда тұрып, мойын мына ашық, ал мынандай не аяқта жалаң аяқ, балтыр ашық, аяғында кішкентай ана түпли сондай киіп алыпты, сондай. Мінекей сонда барып түсіндім, мана қызың шешесін көрдіңе қызын ал деген есіне, мына менің құдамды құртып атқан, бұрын айтқан, мінекей мына әйелдің, мына жасы келген әйелдің тәрбиесі. Мына аққулардың мойын ашы кейінде мен байқаймын, аққулардың мойын ашқан ол жылан өсірген. Кезінде менің әйелім сол мойнына жылан ұрып барып жалыққан тұм мойын. Мінекей қазіргі біздің арамызда қасіретті, бұны неге айтып отырмын, қасіреттің балдарға беріліп жатқан нәрсенің бәрі осыдан пайда болады. Міне, ана сен қасиетті меңгердің ба? Қасиетті меңгермесең айналайын аулақ жүр, ал қасиетке сен қасиет меңгеруге осыған жақындадың ба, ол енді қарсылықтардан пайда болады ғой. Ол да сен анау қазақтың бұрынғы кимешегін міндетті киюің керек, жалғыз жүруің керек, ешқандай тәніңді ашық болмау керек деп. Сонда барып түсіндім, мінекей ана ұлына да келген қасірет кеше мүгедек болып жатқанда анау шешесінен келген екен ғой деп. Шешесі сол кезде менді алдап жүрген екен, ордаға келген кезде жабық келеді, айтады маған, көбісі айтады, өзі сіз білмейді екен, ол үйдің ордадан шыққаннан кейін мүне мойын ашып жүретін еді ғой. Көрдіңіз ба, ол кезде әйтеуір солай қорғаған, сонда да әйтеуір бата шығып тұрды. Қазір жағдайда бұл мүмкін емес, бұны неге айтып отырмын? Бұны қазір міне өзіміз аққуымыз, біз кереметпіз, осының ордасыдамыз деп жүргендердің көбісі осындай қызметке тұрып алып халықты алдайды тағы да мінекей. Мен естіп жатырмын, сол біреулерді қамшылап жатыр деген. Енді анандай болып ашып жүрген адам біреу қамшыласа, сол ауыр қайдан пайда болады енді? Осындай жалған емшілер, жалған көріпкер, жалған болғанда олар жынның кереметімен жалған тұрады, олар қуат алмастырушы, яғни. Сонан біреу жазып, мен сөйтіп сіздің құдағайыңыз екен, қамшылатып мен әуірі ауырмын деп. Сосын барып мен түсіндім, ол себебі неге, ол ешқашанда ол жазылмайды, себебі бір ауырды анаған біреуге алмастырып отыр. Бір шам уақытша жеңіл деген сияқты, бірақ екінші ауру бәрі шыға береді, қаза береді. Мұны халыққа да қазір сіздер, оны ашық сіздер арқылы біз ашық айтуымыз керек. Бұны жасырғанмен, мына ауруын жасырған өледі дейді, бұны жасырғанмен, ол тұрған ертең ол мені құда жек жатыма да, мен балдама келген тұрған ол тұрған қасірет бұл тұқымдағы. Ол ертең ана балдарға ұсатын мінекей. Енді бұны неге айтамын, осы жағдай сіздің басыңызда да бар, әйелмен байланысты. Енді мен бірінші келген жаңа айттым ғой, маңдай көзді үйрену деп. Енді оның түбінде әрине тағдырымды өзгерткім келеді. Сол егер мен тағдырымды өзгерте алсам, онда мен өз отбасыма да туған туыстарыма да оң өзгеріс бере алатынымды сезіп отырмын. Көрдіңіз ба, енді сіздің көріңіз тағдырыңызды өзгерткіңіз келеді, ол сіздің ішкі ар жағыңызда тұрған. Мен осыны сіз айтсын деп әдейі айтып отырмын мен, жақтан орақты отқан. Енді сіз тағдырыңызды өзгерткіңіз келетін болса, кеше сіздердің ғана ордаларыңызда сұхбат берді, айбалат сұхбат алдық. Кім дәуіш, дербіш деп жазған екен, мен соғатын шығардым. Мырзабек қойды, Мырзабек. Мырзабек, иә, Мырзабек айтып отыр, ол да үйінен кетіп қалған ба, сонда естім. Мен оны өз айтар енді, үйінен кетіп қалып ізденіп жүрмін деп. Мінекей сол туралы, мына дәуіштік туралы менде енді ол белгі бар, яғни айтқанда алла тағаланың біз құран арқылы сұрауымыз дәуіш болу үшін не болу, қандай нәрсені меңгеру керек деп. Енді оны әуелі өзінен сол Мырзабектің өзі айтқыздырып сұхбат алсын, бір жағынан менің бір жағынан оны қуанып отырған, оны сіз енді көруіңізше мынау артына пікірлер жазып жатыр, бір мен көрген бір 59-дай ма пікір жазыпты, біреуі көрінеді біреуі көрінбейді. Бірақ сол пікірлердің көбісін айтып алып, бұлар қазақтар неге орысша сөйлейді, бұлар неге мынандай болып жатыр деп әртүрлі пікірлер жазыпты. Бірақ менің бір қуанышым сол Мырзабек сияқты азаматтар, мінекей бұл да қосылай бір өзінің дәрежесіндегі оны меңгерген енді мына
орыс тілін жақсы меңгергендіктен өзінің дәрежесінде осы ата жолын үлес қосса деймін да. Яғни сол өз дәрежесінде ата жолын түсіндірсе, бұны орыстар оқып отыр. Ал бірақ бұл Мырзабектің де әлі түсінбейтін, сіздің де түсінбейтініңіздің, менің де әлі оның мағынасына толық жетпеген құпия деген шексіз осы ата жолында бізде тұр. Мен әлі ол туралы әлі жазған жоқпын. Қалам тартуға өткен біздің қалып дайын емес. Ол қойшы, бұны ақын жазушылар деген ол қазір мәңгүттеніп алды. Олар көбісі мәңгүт, 90% қазір мәңгүт. Қабанбай мен Абылай хан атаның қасында бірде-бір әңгіме тұрмай отырған елбасылар мәңгүт емей не? Қабірлерін тастаған кәпірлерден елдей болмаңдар деген. Яғни қабірдегілерін ұмытқан адам ол кәпір. Қандай жан? Құранда тұр ғой. Енді біз Құдайдан артық баға бере алмаймыз. Құдай берді ме? Біз оны өзгертіп өтпеуге қақымыз жоқ. Құдай айтып тұр ма сен, қабір дегенді тастадың ба, кәпірсің деп тұр ма? Яғни қалғандығың кәпір деп аталу керек. Мейлі масқабың болсын, мейлі анау тұрған иманың болсын, сен қабіріңді қадірлемегеннен кейін сен кәпірсің. Өйткені өлетін жерің, жататын жерің, болашағың бәрі сонда тұр қабір. Қабірден шықтың қабірге барасың. Міне осындай жағдайда бір жан сіздің айтып отқан, мен неге айтамын? Бұл біз сіздің айтып отқаным жаңағы өзінің тағдырын түзеуші екен, дәуіш деген. Дәуіштік деген өзіңнің тағдырыңды түзеу үшін дәуіш болады екен. Бірақ соған байланысты енді тағы да біраз қағидалар бар. Мен Айболат әуелі кімнен Мырзабектен сұхбатты алсын, содан кейін мен оның құпиясын ашамын сырын. Дәуіш болсын жүр. Сонда сіз енді сол дәуіштік деңгейге жетпей, сіз өз тағдырыңды түзе алмайсыз. Көрдіңіз бе? Көрдіңіз бе? Дәуіштің оның бірақ сатылары бар. Оның саты мына әуелі бір ілім егесі болу керек. Белгілі бір ілім иесі болу керек. Ол ілім иесі деген, ілім енді, ілім иесін қазір айтады, мынау тарихатта біз ана пірғенеліп бәріміз ілім иесіміз дейді. Яғни ана кімнің құрған әлінің білген, біліп алсаң, бол ілім иесіне. Бұл осы жалған нәрсе осы нәрсе. Ол құрған әлінің білген ілімі. Ол басқаның ілімі мен сана тұрған. Шәкірттерінің, мүріктің, әр адамның өзінің ілімдік өзіңіз оны. Мың сарайдың есігін аш деген қазіргі жағдайда тек қана сіз менің білгенімді ғана білетін болсаңыз, онда сіз ол ілім иесі болып аталмайсыз. Көрдіңіз ба? Сонда ілім иесі болып, сізге көрсетіп, ұрық туралы көрсетіп танытады. Яғни соның құпиясына сіз жетуіңіз керек енді. Көрдіңіз ба андай? Сол жолында еңбек етуіңіз керек. Енді ол тағдыр түзеу деген қандай неден пайда болады? Ал тағдыр түзеу не істеу керек? Сіз әйеліңізге қуат қосуыңыз керек. Әйеліңіз бәрі сіздің айтқаныңызды істемейді. Мұқтар, ол өйткені білімді дәрігер ғой. Енді менің әйелімде сонда білімді институт бітіргенім. Бірақ енді мен көп нәрсені түсіндіре алмадым. Мен осы сол кездерде мен ойландым, бұл неге түсінбейді деп. Мен айтамын енді ол да ішінде болмаған жағдай ғой. Ол мен өмірі ана осы ата жол басталғаннан мен ана ақтықтарын алдым да өзім сондай дамбалды тігуді үйрендім. Неге қандай қолымнан келеді тігін тігу. Өзім дамбалды тігіп аламын. Соның дамбал ол тазалық қой. Қандай жағдай болсын, ана үстінің кірлеген де ақтық деген ол оңай енді. Біліп отырасың да, дереу оны қарап отырмай, пәлен күн мон жауасу керек, жуыну керек еді. Ол белгі шеті ғана. Белгі шеті. Енді ар жағында мынандай бар. Мына қазақта бар ғой, бәрін енді қой бағып, құйрығы жеген ұзар дейді. Мына біз енді кірме, қол еңбегін тастап қойғаннан кейін көбісінде мысалы құйрықтары майысып кеткен. Сондай арамның бәрін жинап алған. Оны дегенді дейді біз оны, сен ораза ұстап, оның бәрін жаңылмайсың, қол еңбек қимылдау керек, шаршау керек күнде. Енді мен енді бала кезімнен көп еңбек істедім, осы кеше ата жолында деген, ата жолының өзінде қол еңбектің кезімді кейіннен бір тоқтатты ғой, мен осында жазбаға айналысқаннан кейін. Соның өзін дамын таппаймын, әртеу бірде мен жөндеп отырамын, істеп отырамын. Сөйтіп жүрген кезде енді қарасам, ана құйрық жағу дегенде адамдағы мына арамдар жана бастайды дегенде, сөйтіп мына сапсары болып шығады екен. Ол кішкен тамағыңмен байланысы екен. Әсіресе дамбал сапсары болып кетеді да бірден. Сарғаяды, бұл неге деймін мен енді? Сосын әйелінен сұраймын ғой енді. Менің енді тамақ не дұрыс емес па? Неге менің дамбалым сарғайып кетеді? Өз құйрығың дұрыс жұмайтын шығарсың дейді да. Көрдің бе енді бірге жүргеннен кейін осыл болын. Сонда Шәкәрім атамыздың әйелімнің жоқ қуаты ғылымнан жоқ суаты деген осы нәрсе екен да мінекей. Өйткені ол ғылым ғой. Ғылымнан ғылым ғой, әйелдан ғой. Сөйтсем оны кейін түсірдім, адамнан у бөліне деген, егер де сен байқамай анау арам, мынау шама арам тамақ емес қой, енді бірақ қаншадан келін араласасаң да білезігі жоқ, ана ыдыс-аяқпен араласып кеткен кезде адамнан солданып өзінен әсіресе сол ана иіс болып бөлініп тұрады деген, бу болып теріден
ол көбінесе мына адамның жыныс нелерімен төменгі жақпен байланысты екен да. Сонан ана сарғаяды екен, кейіннен кетті ғой оның бәрі, тап таза болды. Осының бәрін ғылым екен ғой, бұл да зерттелетін ғылым. Осындай жағдайда енді мен қанша айтқанмен әйеліме айттым, енді сен оқымай ақ па, мен оқып жатырмын ғой, сен амалын жасасаң болды. Өйткені енді сені кітап оқып отырғаннан келін бар ғана қадағалап жүру керек де, ыдыс-аяққа араласу керек дедім да, бір жағынан енді оны құранға бекітуін, бірақ осы қателік екенін негізі оқыту керек екен да. Оқыған жоқ, құранды оқыған жоқ, ата жолдың қанша жазылып жатқанын ол бірінде бетін ақтарған жоқ. Соның зияны тиді. Бір екіншіден не болды бұнда, бізде не жүр, біздегі мына қоғамдағы осы мына әйелдердің арасындағы өзара мына қуат алмасу сол кезде болған жоқ, әлі де толық қалыптасқан осы зиян. Сіз қазір әйеліңізді түзеу үшін сіз мына өзге әйелдерге менен араласуыңыз керек. Өзіңіз ол бір жаңағы үйлену емес, бұл жерде біз бір ауызын естігенімізде қалған не ғой, біз орта осы қауым болып қазір мына кемпірлер бар ғой, сіздің әйел қатарлары бар, солар арқылы көрдіңіз ба, олар сізге риза болса, сізді олар риза қылса қуат алмасу жүреді. Сол қуаттанасыз, онсыз болмайды. Сол қуат міне орта керек, сол қуаттану арқылы сол қуатты жинау сіздің әйеліңізге қосыла береді. Ол сізге қосылған деген сол, сіздің әйеліңізге қосыла береді. Сонда өзін өзі көлеңке ғой, өзін өзі мысалы сіз сол осында сондықтан бізде ауыз бірлік керек деген сол ғой. Ана отырған келіп жатқаннан кемпір болғанмен де оларды әжелік жоқ, оны бірден қателік жіберіп қояды, не болып барады, оны жек көру емес, қателігін айтып түзеуге тырысу керек. Біз қазір еркектер біз мына бақташы болуымыз керек. Бақташы оны Інжілде де ескерткен, оны Алланың елшісінде сүннетінде айтып кеткен, сендер еркектер өздерің отын басын жапсы, әйелдерің бақташы болу керек. Бақташы деген не? Сіз мына қойдың алдында жүрмейсіз ғой ешқашан да, артында жүресіз. Міне қателік сол, қазір мына біздің нәрсе, біз ана бір осы біреуге ақыл айтсақ алдында жүруге тұрсамыз да, тек қана менің артымда деп. Қойды сен ертіп сен оны дұрыс жай алмайсың, қой өзі жүру керек та. Сондықтан ол енді сол бақташы бол деген мағына сонда тұр ғой. Сондықтан сіз артында жүруіңіз керек, алдында емес. Ал артында жүрсін төмендей білу керек та. Міне қиын сол. Қазір ана мен пір